Әзизе мен Девран теңіз жағасында серуендеп жүрген кезде Девран бағанағы айтқандарың рас па дейді. Қайсы бұрын сұрап тұрсын, ол жерде көп нәрсе айттым ғой. Мені жалғыз өзімді тастамайым деген сөзің дейді. Девран, мен сені бірден кешіре алмаймын. Жасаған кейбір қателіктеріңді қаласам да ұмыта алар емеспін. Бірақ сенің ішіңдегі кішкентай жаралы балаға бір шанс бергім келеді дейді. Девран қуанғаннан рас па деп жылап жібереді. Саған үлкен рахмет айтамын. Бүгіннен бастап сені ренжітпеймін. Барлығы сен айтқандай болады. Саған сөз беремін дейді. Қаласаң ертең-ақ барып сенің қолыңды ағаларыңнан сұрайын дейді. Девран Әзизеге көзіңді жұма тұршы дейді. Әзизеге көзіңді аш дейді. Ең бірінші сені өзіңнен сұраймын. Біз бірінші рет отау құрған кезде жүректерімізбен емес, тағдырымызбен қосылдық дейді. Енді барлығы басқаша болады. Сені бақытты етемін. Бір-бірімізге демеу болып, жараларымызды бірге жазайық. Мен сияқты әрі романтик, әрі есуас жігітке өз жүрегіңнің қалауыңмен тұрмысқа шығасың ба дейді. Әзизе шығамын деп жауабын айтады. Девран Әзизенің саусағына неке жүзігін тағады. Әзизе Девранға, бұдан былай маған ешқашанда өтірік айтушы болма, содан кейін ана қызбен ажырасып, оны келген жағына қайтарасың дейді. Қонақ үйге келетін болсақ, Мәриям мен Первин айқайласып жатады. Олардың айқайласқандарын Фырат естіп қояды. Маған десе, ана үй неге өртеніп кетпеді? Ол үймен қоса неге ана екеуі де өліп қалмады дейді. Мен сонша кіммін? Әзизе Девранның әйелі, ал мен ешкім емеспін дейді. Егер Әзизе бала туса, менен құтылу үшін ауылға қайтарып жібереді, ал менің ауылға қайтарда бетім жоқ. Мәриям, өзіңе кел, есіңді жи дейді. Сен Әзиземен тең емессің. Өзіңе кел, есіңді жи, ешқашан ондай болмайды, мен сені әрдайым қолдаймын дейді. Сен елге сыйлы кебе ананың немересісің. Әзизе солай айтты екен деп сен қорықпа, ешқашан да Девран сенен ажыраспайды. Егер Әзизе бала туса не болады дейді. Оны да, туатын баласын да қаламаймын. Ал ол баланы Әзизе туса ше, Девран маған қолының ұшын да тигізген жоқ. Мені одан кейін кім алады? Мен кімге керекпін дейді. Девран мен Мәриямның ортасында еш нәрсе болмаған екен ғой деп Фырат қуанып кетеді. Олай болмайды, қазірдің өзінде мені сыйламайды. Бала туса менің басыма шығып алатын шығар дейді. Сондықтан ол бала тумасы үшін қолымнан келгеннің барлығын жасаймын. Әзизені тайраңдатып қоймаймын дейді. Я, Мәриям қыз, сен маған бұйырмадың, басқаға да бұйырмапсың ғой дейді.